2021 жылғы 26 наурызда облыстық мәслихаттың депутаттық өкілеттікпен этика, заңдылық, құқықтық тәртіп және жұртшылықпен жұмыс мәселелері жөніндегі тұрақты комиссиясының отырысы өтті. Асхат Айтжановтың төрағалығымен өткен тұрақты комиссияның мүшелері және отырысқа қатысқан облыстық мәслихат хатшысы Амангелді Нұғманов, облыстық басқармалардың басшылары, пандемия кезіндегі мемлекеттік және құқық қорғау органдарының жұмысы, облыстың 2020-2025 жылдарға арналған даму бағдарламасының сыбайлас жемқорлық деңгейін азайту жөніндегі нысаналы индикаторларына қол жеткізу жөніндегі облыстық полиция департаментінің жоспарлары және оның пайда болу шарттары туралы мәселелерді қарады. Осы мәселелер бойынша облыс әкімі аппаратының басшысы Райымқұлов, облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Рүстем Исаев, облыстық жергілікті полиция бастығының бірінші орынбасары Қалиев және Ақтөбе облысы бойынша тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің басшысы Нұрсұлу Беркімбаева баяндама жасады. Өткен жылғы пандемия кезінде табыс көзінен айырылған 518,3 мың ақтөбелікке 42,500 теңге көлемінде әлеуметтік жәрдемақы төленді. Сонымен қатар 19 санат бойынша 130,407 адам, жалпы сомасы 3,566,000,000 теңгеге әлеуметтік жәрдемақы алды. Қазір облыста 41 медициналық ұйым жұмыс істейді. КВИ мен күдікті науқастарды емдеу үшін 3,603, оның ішінде аудандарда 894 төсек құрылды. Реанимациялық төсек саны 401. Қазір облыс аумағында Ресей Федерациясының шекарасына кіреберісте, шығаберісте орналасқан 2 санитарлық блокпост қалды. 2020 жылы 2019 жылмен салыстырғанда Ақтөбе облысының полиция қызметкерлеріне қатысты сыбайлас жемқорлық істер саны 15-тен 13-ке дейін төмендеді. Сыбайлас жемқорлық қылмыстарының алдын алу мақсатында полиция қызметкерлері 195 рейд жүргізді. Нәтижесінде полиция қызметкерлері жол берген 203 бұзушылық анықталды. Кінәлілерге әкімшілік және тәртіптік санкциялар қолданылды. Тұрақты комиссия мүшелері баяндамаларын тыңдап, отырысқа қатысушылар баяндамашыларға бірқатар өзекті сұрақтар қойды. Күн тәртібіндегі барлық мәселелер бойынша облыстық мәслихаттың депутаттық өкілеттік пен этика, заңдылық, құқықтық тәртіп және жұртшылықпен жұмыс мәселелері жөніндегі тұрақты комиссиясының мүшелері тиісті қаулылар қабылдады. Ақтөбе облыстық мәслихатының баспасөз қызметі.